Мына тұрған ғимарат туралы осыдан 3-4 жыл бұрын ешкімге керексіз, далада қараусыз қалған еді деп айтса сенбес едіңіз. Иә, расымен далада бос қалған ғимаратты мемлекеттен алып, арнайы кәсіпорнына айналдырып отырған ол Асылбек Халелов есімді азамат. Қазір бұл жерде көлік жөндеу орны, көлікті жууға арналған орын, бір сөзбен айтқанда машина түрлерінде қызмет көрсету кешені жұмыс жасап тұр. Бұдан бөлек жанында шағын асханасы да жұмысын бастағалы тұр. Бір сөзбен айтқанда керексіз қалған ғимарат елге керекті, халыққа қажетті орталыққа айналып шыға келген. Вообще я начал с крестьянского хозяйства, мне крестьянское хозяйство. Осыдан 3-4 жыл бұрын осы бос тұрған ғимаратты алдым. Сосын машина жуатын, жөндейтін орын ашуды көздедім. Қазір жұмыс жүріп жатыр, бастамасы жаман емес. Енді бірер күнде жанынан асхана ашуды да жоспарлап отырмын. Жолаушыларға толықтай жағдай болса екен деймін. Ақжайық ауданында кәсібін ашып, игілігін көріп отырғандар жетеді. Сондай жандардың ішінде нәзік жандылар да бар. Мысалы, Айна Айденова есімді келіншек сұлулық салонын ашып, ауыл тұрғындарына қажетті қызмет түрлерін көрсетіп отыр. Шаш сәндеу, тырнақ әрлеу, бет әрлеу дегендер осы жерде жасалады. Ал Айжан Данаева есімді азаматша да сұлулық салонын іске қосқан. Алдағы уақытта кәсіптің аясын кеңітіп, машинаға арналған қызмет көрсету орталығын ашуды да жоспарлап отыр. Мемлекеттік көмек ретінде 241,000 сум ретінде көмек көрсетілген. Үлкен рахметімді айтамын көп-көп осы маған қолдау көрсеткендеріне. Өзім енді 17 жыл болды жұмыс жасағанына, енді оған дейін арендада жүрдік. Ал қазір енді өзіміздікі ғой, енді осы арманымыз еді. Мемлекет қазір кәсіпте нәсіп табамын деп отырған азаматтарға үлкен қолдау көрсетіп отыр. Ақжайық ауданы бойынша бизнес бастау жобасы аясында 175 адам кәсіпкерліктің қыр-сыры туралы оқудан өтіп, солардың 25-і кәсібін ашамын деп несие алып үлгерген. Ал бизнес кеңесші жобасы бойынша бір ғана Тайпақ ауылының өзінен 30 адам оқудан өткен. Мұндай жұмыстар Чапай ауылдық округінде де жүріп жатыр. Көптеген азаматтарымыз өзінің кәсіпкерлік бастамасын жақсы бастап келатыр. Ең қуантарлығы соның ішінде көбісі жастар. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының аясында шағын несие алып, өзінің ісін ашып, ауылға, тұрғындарға пайдасын зор тигізіп жатыр. Бұл орайда біздің ауылдық округтің орналасқан жерін айту керек. Мына 9 жолдың торабында тұр дейді ғой, сол біздің мына транзиттік потенциалды соны тұрғындар жақсы түсініп, соны кәсіпкерлікті ашып, жолдың бойындағы жаңа тамақтану орталықтары бар. Қазір Ақжайық ауданы бойынша 1811 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Ауданда мемлекеттік бағдарламалар арқылы 85 адам несиеге қол жеткізген. Қазір солар ауданның экономикасының дамуына үлес қосып, адамдарды жұмыспен қамтып отыр. Ақжайық ауданы бойынша қазір бүгінгі таңда тіркелген 1811 кәсіпкерлік субъектісі бар. Оның ішінде бүгінгі күнге 1764 белсенді қызмет жасап жатыр. Жалпы ауылда 18 ауылдық округте кәсіпкерліктің қарқынды даму үрдісі байқалады. Біздер осы қаланы санамағанда Зеленов пен Бөрлі аудандарынан кейін кәсіпкерлік субъектілерінің санынан Зеленов пен Бөрлі аудандарынан кейінгі орындамыз. Ауданның әлеуетін арттыру мақсатындағы жұмыстар алдыда жалғаса бермек. Жанат Күшкінбай, Мирулат Жағыпбаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.